біздің кәсіпорын Иркутскідегі дәрі-дәрмек өндіретін холдингтің құрамына кіреді. Біздің кәсіпорында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған гранулятордан бастап өздігінен жабысатын жапсырмаларды желімдеуге арналған автоматты желіге дейін әртүрлі жабдықтар ұсынылған. Жыл соңында біз жаңғырту жүргізіп, моральдық және техникалық жағынан ескірген жабдықтарды ауыстыруды бастадық. Мен 20 жыл өндірісте бас инженер болып жұмыс істеймін. Және кәсіпорындағы барлық технологиялық процестерді жақсы білемін. Мен техникалық жарамсыз жабдықтың орнына жаңа жабдықты өзім таңдадым, оны сатып алудан бұрын нұсқаулықпен үлестірдім. Жұмыс олай болған жоқ. Нарықта техника көп болды. Көптеген процестер өзгерді және автоматтандырылды. Фармацевтикалық өндірісте шикізат пен дағын дәрі-дәрмектердің сапасын бақылау өте маңызды. Модернизация жоспарлары роликті ПВХ материалынан ұлашық қаптамасын автоматты түрде қалыптастыру үшін қолданылатын блистерге арналған машинаны сатып алу болды. Құрылғы ұлашықтарды желатын капсулалармен автоматты түрде толтырады. Ұлашықтарды толтырғаннан кейін жабдық блистердің бетін алюминий фольгамен дәнекерледі. Капсула қабығына әсер етудің негізгі құралы ылғалдылық, блистердің жеке ұлашығында бола отырып, желатын капсуласы мүмкіндігінше қорғалған. Бізде бар машина үнемі жөнделіп отырды, қажетті өнімділікпен капсулаларды герметизациялауды қамтамасыз етпеді. Мен біздің кәсіпорын үшін көптеген түрлі машиналарды таңдағандықтан, таңдау бойынша үлкен тәжірибем бар және кейбір сенімді техника өндірушілерінің баланстары қалды. Мен өндірушілермен телефон арқылы баланса бастадым, және олар керемет машина жасай алатындығын анықтап бастадым. Негізгі критерийлер ретінде мен автоматты басқаруды, тот баспалтын болаттан жасалған жабдықтың сапалы материалын, сағатына 4000 блистердің өнімділігін атап өттім. Алдымен мен Германиядан келген компанияға жүгіндім, ол маған алюминий блистерлеріне капсулаларды орауға арналған автоматты жабдықты ұсынды, бірақ ол жеткізу, кедендік рәсімдеу және жабдықты орнатудың барлық процесі өзіндік құнға кірмеді деп түсіндірді. Жеткізу кешіктірілуі мүмкін, мен бас тартым. Содан кейін мен Ресейден келген компаниямен балансқа шықтым. Оның айтуынша, олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ егер біз күте алсақ олар жарқыраған машинаны жобалауға және шығаруға дайын, бірақ бұл келесі жылға дейін болмады. Мен ұзақ күтуге дайын емес едім. Мен капсулаларды ПВХ блистеріне орауға арналған автоматты жабдық өндірушісін таба алмағандықтан, мен басқа жолмен жүруді және фармацевтикалық жабдықты жеткізу саласында жұмыс істедім және машинаның басқа нұсқасын ұсынатын мамандармен кеңесуді ұғардым. Мен интернеттен Ресейден делдал іздедім. Өткені бір күні маған ұнтақты орау желісін әкелген кезде қыталық делдалмен жабдықты жеткізуде сәтсіз тәжірибем бар, бірақ орнату құжаттары да, техникалық паспортта болған жоқ. Біз желіні ұзақ уақыт орнаттық, өндірушілермен телефон арқылы кеңес алдық, бірақ олар бізбен сөйлескісі келмеді. Интернетте мен үш жеткізушіні таңдадым. Критерий ретінде мен фирманың фармацевтикалық жабдықтарды жеткізу нарығындағы жұмыс уақытын, компанияның сантын, машинаны жеткізу шарттарын қарастырдым. Мен менеджерлердің кәсібілігіне көз жеткізу үшін барлық компанияларға қоңырау шалдым. Бір компанияның маманы 5 минут күту керектігін айтты, бірақ мені ешқашан тыңдамады. Клиентке деген мұндай көзқарас маған ұнамады. Калининградтан келген басқа компанияның менеджері менімен сыпайы сөйлесіп, жабдықтың қажетті өнімділігі, қажетті өндіріс уақыты туралы сұрақтар қойды. 5 күннен кейін олардан әртүрлі блистерге арналған машиналардың 10 нұсқасын алдым және өзім таңдау жасау туралы ұсыныс алдым. Мен олардың кәсіби көзқарасы жоқ екенін түсіндім және жабдықты табуға көмектеспеймін. Делдалдың соңғы, үшінші нұсқасы мен үшін сәтті болды. Вир-менеджер мен кәсіби маман ретінде сөйлесті. Машинаның қажетті өнімділігі туралы нақты сұрақтар қойып, жеткізу шарттары туралы айтып берді. Кеңес беру кезеңінде ол капсулаларды ПВХ блистеріне орауға арналған автоматты жабдықты ұсынды. Мен оны кәсіпорын басшылығымен тез үлестіре алдым. Машина сипаттамалары мен бағасы бойынша қолайлы болды. Бір апта ішінде біз жабдықтарды жеткізуге келісім жасастық. Келісім шарт жасалғаннан кейін бір айдан кейін біз ПВХ блистерлеріне капсулаларды орауға арналған автоматты жабдықты алдық. Менеджер өндірушіге кепілдік, жабдықтың техникалық паспорты, сызбалар, пайдалану нұсқаулары берді.
Біз машинаны құрастырдық, жабдықтың конструкциясы ПВХ және алюминий фольгасының орамы материалдармен жұмыс істеу жүйесін қамтамасыз етеді. Машинада материалдарды тарту жүйесі бар, қыздырылған кезде ПВХ таспасында жасушалар пайда болады. Содан келін тарату жүйесі бар бункер арқылы желатинді капсулалар жасушаларға кенеді. Алюминий фольга ПВХ-ны жауып, қыздырады. Жабдықтың жұмыс аймағы ластанудан қорғау үшін пластикалық қалқандармен жабылған. Болашақта мен осы компанияның менеджеріне желатин капсулаларында препаратын өндіру үшін сатып алынуы керек аналитикалық жабдықты сатып алуды жоспарлап отырмын. Ол маған сапалы техниканы таңдатынына сенімдімін. Тәжірибе көрсеткенде, сен өз күшіне қаншалықты сенімді болсаң да, маманың кеңесі қойылған міндетті шешуді жеделдетеді, және өзіне пайдалы жұмсауға болатын уақытты босатады. Пайдалы жұмс